Саламатсыздар ма? Менің атым Клара болады, Орал қаласынан. Мен осы GBC компаниясына былтыр сентябрь айының 18-інде келдім. Ол жерде ең бірінші келгенде маркетингке қызығып келгенмін. Онымен жаңағыдай 7 өнім бар дегесін профессордың денсаулығымызға байланысты ішуге тура келді. Себебі мен 8 жылдан бері аллергиямен қатты қиналдым. Одан кейін одышка болды. Мен ең бірінші ішкен өнімім мына сыртында жазылып тұр 16 түрлі ауруға деп. Осымен мен 4 күннің ішінде өзімнің жақсы результатымды алдым. Одан кейінгі қойған маған диагнозы 18 жылы мен по-женски дейді ғой, әйел адамның бүткіл енді ауыратын жері, эндометриоздан операция жасалып өткенмін. Одан кейін енді миома деп айтқан. Содан бұл өнімдерді кейін мен мынаны бір ай ішкеннен кейін бастап ішкендегі мен алған результатым, апрель айының 6-сында Астанаға бардым, УЗИ-ға түстім, профессорға кірдім. Сонда маған айтқаны, сізге ешқандай жаңағы матканы алып тастауға удаление керек емес, себебі сізде маткаңыз тап-таза, керемет, жаңағыдай ешқандай ішінен ештеңе көріп тұрған жоқпыз деді. Мен осы Асан продукциясынан осындай результат алдым. Мен ішкендегі өнімдерім мужской тоник, иммун көтеруге және сердечный. Осы 4 өнімді ішіп, мен осындай результат алып отырмын. Барлығыңызды осы продукцияны қабылдауға, денсаулық үшін мен сіздерді шақырамын.